Атырау облысының Махамбет ауданында 12-ші жылыжай кешен іске қосылды. Аумағы 240 шаршы метрлік шағын жылыжайда қияр, көкжуа, ас көксеяқты көгөніс түрлері өсіріледі. Қазан айында отырғызылған көшеттер жаңа жыл қарсаңында тұтынушылар дастарханына жетеді. Осылайша жыл 12 ай аудан тұрғындары сапалы көгөніспен қамтылмақ. Жыл басында жеңілдетілген пайызбен берілген 5 миллион теңгені шаруа жылыжай құрылысына жұмсаған. Желтоқсанда қожалық алғашқы 3 тонна өнімін тапсырады. Кәсібі өрге басса, келешекте шаруашылықты кеңейтпек. Бұл жылыжайдың ерекшелігі, бұның сырты поликарбонатпен қапталған. Бұл не ауарайдың қолайсыз нелеріне олар төзімді болады, жақсы жылуы болады. Бұның сон егін жайлап, бұйыртса Алла қаласа, енді осы айдың аяғына қарай жайлап, жинап, бастап, осы не Махамбет ауданының магазиндерін осы ауыл тұрғындарының осы қиярмен қамтамасыз етіп сол уақытта жайлап жұмыс жасап жатырмын.